Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретін едіңіз. Нөкербеков жеке кәсіпкерлігі жылжымайтын мүлік агенттігінен зардап шеккендердің саны күннен күнге артып келеді. Бүгінгі күні риэлторлы компанияға ақшасын беріп, қызметке қол жеткізе алмаған 50-ден астам тұрғын полицияға арыз жазған. Қарағанды облысының жолаушылар көлігі басқармасының басшысы қызметінен босатылды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов шаһар басшысына қоғамдық көлік жұмысын жөнге келтіруге тапсырма бергелі бірқатар шаралар қолға алынуда. Мәселен, кеше аялдамаларға ақпараттық тақтайшалар орнатылды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Қазақстан барысы турниріне арқа аймағының атынан қатысатын қос палуанды қабылдап сәттілік тіледі. Жылына бір мәрте өткізілетін қазақ күресі жарысында елбасы жүлдесі сарапқа салынады. Нөкербеков жеке кәсіпкерлігі жылжымайтын мүлік агенттігінен зардап шеккендердің саны күннен күнге артып келеді. Бүгінгі күні риэлторлық компанияға ақшасын беріп, қызметке қол жеткізе алмаған 50-ден астам тұрғын полицияға арыз жазған. Ал халықтың аңғалдығын пайдаланып арбауына түсірген компания басшылығы мәселеге қатысты қандай да бір түсініктеме беруден бас тартып отыр. Риэлторлық қызметтен төнетін қауіп қандай? Тілші материалында. Камила Аринова анасымен бірге Нөкербеков жеке кәсіпкерлігіне ақша беріп, алданып қалғандардың қатарын толықтырдық деп отыр. Ғаламтордан жалдамалы пәтер іздеген олар аталмыш агенттіктің жарнамасына жолыққан. Арзан бағаға күтілген баспана ұсынысына қатты қызығып, аңқаулық таныттық дейді. Пәтер иелерінің мәліметі үшін риэлторларға 8000 теңге төлеген. Камила мекеме қызметкерлерінің баспана қожайындарымен телефон арқылы келіскенін өз көзімен көргенін айтады. Бірақ агенттік табалдырығынан аттай салысымен қоңырау шалған ол үш мекен жай бойынша телефон нөмірлерінің өшірілгенін анықтаған. Үш нөмірдің үшеуі де жауап бермеді. Біз жауап беруге мүмкіндік болмай жатқан шығар деп ойладық. Кешке қарай біреу телефонын көтеріп, пәтерін жалға бермейтінін, Нөкербеков атындағы агенттікпен ешқандай да байланысы жоқ екендігін айтып, тұтқаны тастай салды. Келісім шарт бойынша агенттік клиент пәтерге орналаспаған жағдайда қосымша мәлімет беруге міндетті болған. Дегенмен риэлторлар қызмет көрсетуден де ақшаны қайтарудан да бас тартқан. Есесіне дауыс көтеріп, ұрысқа итермелеген. Себебі келісім шартта клиент мекеме қызметкерлеріне дөрекілік көрсетіп, сыпайылық танытпаса, агенттік келісімді жоққа шығаруға құқылы екендігі жазылған. Сондай-ақ қызмет ақысы да қайтарылмайтыны анық көрсетілген. Амалы таусылған қарағандылық полицияға арыз жазған. Облыстық ішкі істер департаменті болса, бүгінгі таңда Нөкербеков жеке кәсіпкерлігінен зардап шеккен 50-ден астам тұрғыннан арыз түскендігін айтады. Аталған фактіге байланысты қазіргі таңда Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 190-шы бабы, яғни алаяқтық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасы орталық полиция бөліміне осы жеке кәсіпкерліктен алданған 50-ге жуық азаматтан арыз түсті. Қазір бұл арыздар барлығы тіркеліп, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Егер де осындай алаяқтық фактісіне алданып қалған азаматтар болса, орталық полиция бөлімінде немесе 102 телефондарына хабарласуларына болады. Аталмыш мәселеге қатысты жеке кәсіпкер Мұрат Нөкербековтен қандай да бір түсініктеме беруін сұрадық. Бірақ сұхбат беруден бас тартқан риэлторлық агенттігінің басшысы арнаны сотқа беремін деп өзімізге сес көрсетті. Арызданушылар риэлторлар мекен жайларын жиі ауыстыратынын айтады. Қысқа мерзімге кеңсе ғимараттарын жалғалып, кейін жоғалып кетеді дейді. Сөздерінше, бүгінде қаламызда Нөкербеков жеке кәсіпкерлігіне тиесілі 4 жылжымайтын мүлік агенттігі жұмыс істейді. Зардап шеккендер ақшаларын қайтарып алатындарына сенбейді. Тек өзге тұрғындарды алаяқтардың әрекетінен сақтандыру үшін көпшілікке құлақ қағыс жасасақ деп отыр. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының жолаушылар көлігі басқармасының басшысы қызметінен босатылды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов шаһар басшысына қоғамдық көлік жұмысын жөнге келтіруге тапсырма бергелі бірқатар шаралар қолға алынуда. Мәселен, кеше аялдамаларға ақпараттық тақтайшалар орнатылды. Онда автобустардың жүру уақыты мен қозғалыс бағыты көрсетілген. Қарағандылықтар енді жолаушы тасымалдаушылар аталмыш кестеге сай жұмыс жасаса деген тілек білдіруде.
Дәл осындай ақпараттық тақтайшаларды енді қаламыздағы аялдамалардан кездестіруге болады. Әзірге орталық көше бойындағы қозғалысы қалын қоғамдық көлік күту орындарының төртеуінде орнатылды. Мұнда автобустардың бағыты, жүру уақыты мен қозғалыс аралығы көрсетілген. Тақтайшаға сенсек, жолаушылары көп. Номер 43 бағыттағы қоғамдық көлік сағаттан 6-дан кешкі 21:48-ге дейін әр 7-8 минут сайын қатынайды. Данные аншлаги информируют о том, какое количество. Ақпараттық тақтайшаларда қоғамдық көліктердің қозғалыс уақытын бағытын білуге болады. Әрине, барынша тұрғындарға ыңғайлы жағдай жасау мақсатында жасалып жатыр. Ендігі жолаушылар автобустардың нақты келетін уақыттарын біліп, соған қарай ыңғайланып аялдамаға келеді. Жалпы саны 150-ге жуық ақпараттық тақтайшалар қаланың орталық көшелеріндегі барлық аялдамаларға орнатылады деп жоспарланып отыр. Сондай-ақ шаһарымыздың Майқұдық, Прешахтинс және оңтүстік шығыс аудандарына да қою көзделуде. Жауапты мамандар кестені бұзған қоғамдық көлік жүргізушілеріне қатысты тиісті шаралардың қолданылатындығын да айтады. Звонить на горячую линию. Жолаушылар автобустарын белгіленген уақыттан кешіккенін байқаса, 1-42-59-79 номеріне хабарласып, шағымдануына болады. Хабар келіп түскен сәттен ереже бұзушылықтың себебі анықталып, тез арада жоюға тырысатын боламыз. Дегенмен жазғы мерзімде жол жөндеу жұмыстарына байланысты бірқатар бағытта қоғамдық көліктер кешігуі мүмкін. Алайда бұл уақытша туындаған қолайсыздықтар ғана. Бұл өзгерістерге қала тұрғындары мен қонақтары да қатты қуанды. Қарағандылықтар мұндай тақтайшалардың арқасында қоғамдық көліктің қозғалыс тәртібін ретке келтіруге болатындығына да сенім білдірді. Жақсы болар еді, қалағаның келген қонақтар, өзімізде жұмысқа барсақ та, балаларға да, студенттерге де, білгендері орта араларының уақыттарын, интервалын болғаны білгендері өте жақсы ғой. Сондықтан мен ойлаймын, бұл осы артық болмайды білгендері. Таблица аншлаг өте удобно, жақсы, ыңғайлы. Но қазір мен соткама түсіріп алдым таблицаны. Керек кезінде осын ашам да, қараймын да, өзіме керек маршрутты, уақытсын шығар, не қыламын да, анда көремді шығар. Артық уақыт остановкада уақыт жоғатып тұрмаймын. Допустим, жақсы өте, Қарағандыға өте керек нәрсе. Қарағанды үлкен қала, халық көп. Сондықтан өте жақсы. Рахмет. Шамамен 2 аптадан кейін ақпараттық тақтайшалар қаламыздың барлық аялдамаларында орнатылып бітеді. Бұдан бөлек енді қоғамдық көлік қызметкерлері бірдей киім үлгісіне көшпек. Аталмыш шаралардың нәтижесінде жолаушылар тасымалдау қызметінің сапасы жақсарады деп күтілуде. Еске сала кетсек, осыдан бірнеше апта бұрын аймақ басшысының тапсырмасы бойынша арнайы топ құрылып, қоғамдық көлік қызметінің сапасын тексерген болатын. Нәтижесінде жолаушылар тасымалдау жұмысындағы бірқатар ереже бұзушылықтар анықталды. Қалашылық қатынасты ретте алмаған жауапты тұлғаларға аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы ескерту айтып, бір ай уақыт берген еді. Күні кеше облыстық жолаушылар көлігі басқармасының басшысы қызметінен босатылды. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспандастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жезазан қаласының маңында құлаған зымыран бөлшегіне зардап шеккен азаматқа үш ота жасалды. Денесінің 40% күйген Вячеслав Тыцын терісі ауыстырылды. Ақхалаттылар оталарды жасамас бұрын науқасын бүйрегін емдеп алғандарын айтады. Ауру асқынып кеткен азаматқа бір апта бойы күшті дәрілер тегін беріліпті. Сөйтіп жараны тану шараларын жүргізген мамандар терісін ауыстыру бойынша 2 бірдей операция жасаған. Жансызданып қалған жерге тері науқасын өз денесінен алыныпты. Беті бері қарай бастаса да дәрігерлер Вячеслав Тыцын өміріне қауіптің әлі төніп тұрғанын айтады. Сондықтан тағы бірнеше ота жасауға тура келеді дейді. Азамат жансақтау бөлімінен де шығарылмапты. Зымыран тасығышының бөлшегі құлап, өртенген даланы өшірмек болған Вячеслав Тыц қатты күйіп қалған болатын. Енді перфорация жасалады. Бұлай терін алғанда ол әдейі арнайы біріншіден машинамен алынады, аппаратпен. Содан кейін басқа аппарат арқылы өткізіледі. Ол аппарат терін теседі. Елбасы жүлдесі сарапқа салынатын Қазақстан барысы турнирінде арқа аймағының намысын арқалаған қос палуан аттанды. 7-ші мәрте жалауы желбірейтін байрақты бәсекенің финалдық кезеңінде Қарағанды облысының абыройын Асыл Барменов пен Ержан Шынкеев қорғайтын болады. Спортшыларды бүгін аймақ басшысы Ерлан Қошанов арнайы қабылдап, жылдың басты додасынан жүлделі оралуларын тіледі. Сәуір айында өткен сарырқа барысында топ жарған қос палуанымыз негізгі жаттығу жиындарын аяқтап Астанаға жол жүруге дайын тұр. Жылдағы дәстүр бойынша спортшыларды ресми шығарып салған облыс әкімі Ерлан Қошанов байрағымызды көкке көтерген азаматтарымызға қолдау көрсету басты парызымыз деп сәттілік тіледі. Біздің облысымыздың, біздің еліміздің сол намысын қорғау қажетсіздер ғой. Бірақ бәрібір Қазақстанның намысы ғой. Бірақ сонда да біз осы өңір сіздерден жеңіс күтеміз. Екіншіден
осы залда осы біткеннен кейін мен сіздерді мына екі азаматты тағы құттықтайтын жағдай деп ойлаймын. Сонда тілек тілеймін. Сондай-ақ аймақ басшысы қазақы жоралғы бойынша додаға аттанып бара жатқан қос мықтының иығына қасқыр терісімен ойлы шапан жауып батасын берді. Асыл Барменов осымен 6-шы мәрте Қазақстан барысы жобасының ақтық сайысында бақ сынағалы тұр. Қарсыластарының арасында Алсай деген лақап атпен танымал Асыл 2014 жылы күміс белбеуге ие болған. Соңғы жылдардағы бағы келіспей жүрген палуан бұл жолғы финалда барымды саламын дейді. Қарсылас таңдайтындай не емес, қазір барлығы өйткені әр өңіректің әр өзінің мықты балуандары келіп жатыр. Қазіргі таңда әлі де жас балуандар келді, қазір қосылып жатыр. 11 балуан қосылды, жартысы қосылды деп айтуға да болады. Енді бақ пен бап шабатын болса, Құдай қаласа жүлделі орыннан көрінеміз деп ойдамыз. Енді басты мақсат алтын белбеуді осы сарыарқа өңірегіне алып келу. Араға жылдар салып сарыарқа барысы атағын қайтарып алған жерлесіміз Ержан Шыныкеев 2010 жылғы Қазақстан барысы жарысында басы дауға қалып 2 жылға қазақ күресінен шеттетілген болатын. Сонда да өкпе ренішін сабырға жеңдірген палуанымыз биылғы турнирде фавориттердің бір ретінде танылып отыр. Енді ол жаңағы әрбір сәттер әртүрлі болады ғой, енді жаңағы болмай жатыр, болмай қалды. Енді Алла қаласа бұл жерде жаңағы жеребе жылдос болса, енді бір Алла өзі қолдаса, ол жеребеге де қарамайды. Оны енді өзіміздің енді ойымыз бойынша енді Қарағанды облысына биыл Алла қаласа алып келеміз алтын белбеуді. Естеріңізге сала кетей, елбасы жүлдесі сарапқа салынатын Қазақстан барысы турнирі 2-ші шілде күні Барыс Арена спорт кешенінде өтеді. Бүгінде облысымыздың 14 облысы мен Астана және Алматы қалаларынан үздіктердің үздік атанған 34 палуан шешуші сынға қасқыр терілерін арқалап сақадай сай тұр. Ал ең үлкен облыстың намысын арқалаған қос палуанымыз кем дегенде жүлделі үштікке ілігуді мақсат етіп отыр. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Теміртау қаласында екі адам гараждағы жертөледе сақталған ескі картоп тұқымдарын тазарту барысында уланып көз жұмды. Қайғылы оқиға металлургтер шаһарындағы 6-шы шағын ауданда орын алған. Төтенше жағдайлар департаменті мамандарының айтуынша, шіріген картоп қалдықтарын сыртқа шығару барысында тұрғындар қауіпсіздік ережелерін сақтамаған. Салдарынан екі адам жертөледен шықпай жан тәсілім етті. Мамандар картоп шіріген кезде көп мөлшерде улы көмір қышқыл газын бөлетінін айтады. Ол адам денсаулығына тіпті өміріне өте қауіпті. Улы газ мөлшерінің көптігі сонша оқиға орнында қызмет еткен құтқарушылардың біреуі денсаулығын ашарлап ауруханаға жеткізілген. Екі адамның көмір қышқыл газынан уланып, яғни 75-ші жылғы және 75-ші жылғы әйел адамның және 70-ші жылғы ер адамның көмір қышқыл газынан уланып уланғандығы туралы ақпарат түседі. Біздің төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушылары сол адамдардың, яғни өлі денесін үстіне шығарып алады. Ең негізгі сол себеп болып табылатын, ол негізгі себеп көмір қышқыл газынан, яғни картоптың бұзылуы алдын ала келтірілген себептер бойынша. Сол және сонымен қатар дәл сол жерде болған құтқарушы ауруханаға, орталық ауруханаға жеткізген болатын Теміртау қаласының. Суға шомылу маусымы басталғалы бері Қарағанды облысында 14 адам суға кеткен. Оның жетеуі балалар. Тілсіз жаудың құрбанына айналғандардың көбі қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтамағандар және мас күйінде суға шомылғандар. Күні кеше ғана құтқару қызметі Осакаровка ауданында суға кеткен 1964 және 1978 жылғы ер азаматтардың денелерін тапты. Қазіргі таңда қайғылы оқиғаның себептері анықталып жатыр. Ресми тіркелген 14 адамның өлімі соңғы бір айда ғана болған деп дабыл қаққан төтенше жағдайлар департаменті тұрғындарды жаз маусымында барынша сақ болуға шақырады және қарапайым сақтық шараларын естен шығармауды ескертеді. Негізгі себептері адамдардың қауіпсіздік ережелерін, сонымен қатар ішімдік ішіп суға шомылуы және де балалардың ата-ананың қарауынсыз суға шомылу себептерінен, яғни осы жағдайлар орын алып отыр. Сондықтан да төтенше жағдайлар департаменті барлық қала тұрғындарын, қала қонақтарын барлық қауіпсіздік ережелерін сақтауға, балаларды, яғни үлкендердің ересектердің қарауынсыз қалдырмауға,
сонымен қатар ішімдік ішіп суда шомылуға, яғни рұқсат бермейді. Елімізде туризмді дамыту тұжырымдамасында 6 кластерлік бағыт бойынша географиялық қызықты орындар мен этномәдени құндылықтар белгіленген. Аталмыш сала жайында мәселелерді Астанадағы баспасөз мәслихатында мәдени және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы баяндап берді. Журналистермен кездесуде туризм тақырыбымен қатар болашақ энергиясы жайында да сөз қозғалды. Мамандардың пікірінше туристік тұжырымдамада 6 кластерлік бағыт бар. Онда Астана Еуразияның кіндігі, Алматы Қазақстанның еркін мәдени аймағы сияқты жобалар. Сондай-ақ Жібек жолын жаңғырту, Алтайдың маржаны, Каспий қақпасы, табиғат ерекшеліктер және көшпенділер мәдениеті сияқты сакральды бағыттар да көрсетілген. Әрине, біз туризмді дамыту тұжырымдамасы бойынша экотуризм және ауылдық елді мекендердегі туризм, сондай-ақ автомобильмен саяхаттау туризмі болады деп жоспарлап отырмыз. Оған қоса аймақтардағы туризмді дамыту көзделген. Әрине, бұл біздегі ең өзекті мәселе. Баспасөз мәслихатында мәлім болғандай, туризм тұжырымдамасында басты назар Қазақстанның сакральды картасына арналған, оның ішінде Ұлытаудағы Жошыған, Домбауыл кесенелері мен Әулиетау сияқты тарихи орындар бар. Қарағандыда 40-қа тарта сакральды нысан бар. Министр Мұхамедиұлы арнайы экспедиция белгіленген бағыттар бойынша өңірлерді аралап, жұмыс істейтінін де тілге тиек етті. Конечно, мы это координируем деятельность, но отрадно, что... Әрине, біз бұл жұмыстарды үйлестіреміз. Бүгінде аймақтық туристік орындар тұжырымдамада айқындалған. Ондай өңірдегі туризм дамыту жобалары бар. Атап айтқанда, әр жердің ерекшеліктеріне байланысты микро және макро туризм бар. Біз қыркүйек айынан бастап алғашқы экспедициялық жобаларды қолданысқа енгіземіз. Журналистермен кездесуге Біріккен Ұлттар Ұйымына қарасты халықаралық дәрежедегі туристік мекеменің бас хатшысы Талеп Рифайда келді. Шетелдік қонақ экспоның Қазақстанды әлемге танытуға үлкен мүмкіндік екенін де атап өтті. Сондай-ақ бұл көрме туризмнің дамуына да әсер етпек. Экспо Қазақстанның кереметін әлемге таныстыруға таптыртпайтын мүмкіндік. Мұнда күніне мыңдаған адам келіп жатыр. Мен саяхатшылардың әлі де көбейетініне сенімдімін және бұл көрме арқылы жаңа қажетті бағдарламалар туындайды деп ойлаймын. Бүгінде 2025 жылға дейін туризмді дамыту тұжырымдамасы қабылданып жатыр. Ол тұжырымдама үкіметтің отырысында бекітіледі. Бағдарлама аясында халықаралық көрмеден кейін де туристік жұмыстар жалғасады. Оның бәрі тұжырымдама бойынша атқарылады. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласында жастарға жалпы қоғамға қажетті түрлі бағдарламаларды белгіленген. Ол бағдарламалар ел болашағының білім алуына, қоғамның дамуына көмектеседі. Қарағанды экономикалық университетінің ұстаздары да елбасының тапсырмасы аясында түрлі шаралар жүзеге асырып жатқандарын айтады. Елбасының мақаласында туған жер, латын әліпбиін енгізу, прагматизм, сандық технологияларды қолдану сияқты бағдарламалар бар. Бұл бағдарламалар елімізді жаңа белеске көтеруге, тың идеяларды жүзеге асыруға ықпал жасамақ. Қазақ тіліне латын әліпбиін енгізу бағдарламасы қолға алынып жатыр. Бұл жағдай кезең-кезеңмен жүзеге асады. Бүгінде кітаптар, оқулықтар латын әліпбиіне аударылуда. Біздің студенттер де болашақта осы латын әріптермен оқиды деп отырмыз. Қаламыздағы Арбат алаңында пианино пайда болды. Музыкалық аспапта кез келген тұрғын ойнай алады. Барша әлемге танылған Play Me, I'm Yours жобасын шаһарымызда Валентина Евтухова жүзеге асыруда. Қоғамдық күйсандықтың халық арасында танымалдығын арттыру үшін ұйымдастырушылар тіпті Instagram желісінде парақшада ашып қойған. Пианино Валентина Евтухованың үйінде осыдан 2 жыл бұрын пайда болған. Валентинаның ата-анасы туған күніне осындай сыйлық жасаған екен. Алайда музыкамен айналысуға уақыт жетпейтіндігін түсінген бойжеткен күйсандықты көпшіліктің игілігі үшін көшеге орнатуға шешім қабылдапты. Валентина Play Me I'm Yours жобасы туралы ести салысымен қаламызда жүзеге асыруға асыққан. Аталмыш акция ережесіне сәйкес қаладағы қоғамдық орындарға суық пен жаңбырдан қорғайтын жабыны бар музыкалық аспаптар орнатылуы тиіс. Нам помогают вообще. Бастапқыда қызығушылық білдіргендер саны өте аз болды. Бір-екі адам келіп сұрап кетіп отырған болатын. Бірақ күн сайын қызығушылық білдіргендер қатары артып келеді. Әрине қатты қуантады. Бұл күйсандықты өндеуде маған жақындарым үлкен көмек қолдау көрсетіп жатыр. Пианиноны көпшіліктің қолданысына бермес бұрын күйсандықты күрделі жөндеуден өткізу керек болды. Күн райының қолайсыздығына қарамастан Валентина тынбай еңбек етуде. Ол әуелі күйсандықтың алғашқы қабатын сырып, жұқа қабат грунт жағып, оны кептіріп қойған. Артынша музыкалық аспапты әсемдеп түрлі түсті суреттер салды. Тропикалық өсімдіктің жапырағы монстерна мен күйсандықтың тұла бойын бояп шыққан. Бүгінгі таңда музыкалық аспаптың Instagram желісінде жеке парақшасы бар. Онда күйсандық тіріліп, өзі сөйлейді. Күйсандықтың тіпті мистер
Монстерио деген есімі де бар. В Инстаграме создали именно для популяризации. Өздеріңіз білетінде жастардың көбі ғаламтор желісінде отырады. Сол себепті де біз де Инстаграм парақшасына тіркелдік. Ол парақшада өзім отырамын. Мистер Монстерионың атынан посттар жазамын. Әзірге тек 6 пост жаздым, онда күйсандықтың атынан сөйлеймін. Оны мұнда алып келгеннен бастап, әр күн жайында жариялап отырамын. Күйсандықтың дизайнын Валентина жақындармен бірлесе 5 күн бойы ойластырған. Тұрғындар мистер Монстерионың маңынан бейжай өтіп кете алмайды. Жастар күйсандықтың толық дайындалып, ашылуын асыға күтуде. Данный пианино и вообще весь этот угол, который насыщен постоянно музыкой, я думаю, что это правильно, чтобы каждый здесь мог нести кусочек себя в плане музыки. Потому что каждый из нас творческая личность, особенно в Караганде очень много всякой молодежи, которая умеет делать, но нет возможностей. И поэтому именно в этом уголке каждый сможет осуществить свое желание. Я считаю, что так. Ну, я думаю, что это очень хорошо для развития молодежи, для развития творчества. И, в общем, это все хорошо. Валентина Евтухова жобаға европалық стандарт бойынша қатыса алмаса да, бұл тек бастамасы болып, алдағы уақытта қала белсенділері аяқсыз қалдырмайтындығына сенеді. Бойжеткен еріктілер келіп, күйсандықтың күйін келтіруге көмектессе екен деп тілек білдірді. Өнерден хабары бар кез келген қала тұрғыны мына қала ортасындағы күйсандықта өзі білетін туындыны орындап халыққа жақсы көңіл күй сыйлай алады. Айта кетейік, музыкалық аспапты көше ортасында орнату Еуропа, Америка елдерінде жақсы үрдіс алған болады, нәтижесі де жаман емес. Халыққа жақсы көңіл күй сыйлайды. Игі шара қаламызда да бастау алды. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспандастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалығымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіз.